Қарқаралы ауданында өндірістік кәсіпорын көлемі 2,5 есеге артты. Ал шағын бизнес иелері шығарған өнімнің құны 7 миллиардқа дейін өсті. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов аудандағы жұмыс сапары барысында жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, кәсіпорындардың қызметімен танысып қайтты. Алтай полиметалы өндірісі былтырғы жылдың 90 айында іске қосқан Көктас шал кенішінде мыс құрамды кені керіліп, концентрат шығарылады. Соңғы 4 айдың ішінде 500 миллион тенгені құрайтын 1200 тонна дайын өнім жасалыпты. Бүгінде Теректі ауылы маңында 500-ге тарта адам жұмыс істейді. Мысты концентрат Қазақмыс корпорациясына тиесілі тау байыту кенішінде де дайындалады. Қарағайлы елді мекен үшін құрылған өндіріс ошағында мұндағы 5000 адамның 700-і еңбек етеді екен. Биылғы жылы өндіріс көлемін ұлғайту үшін айтарлықтай жаңғырту жұмыстары жүргізілмек. Ал жыл басынан Қарқаралының кәсіпорындары 3 миллиард теңгеге дейін тауар шығарыпты. Ауданда шағын және орта бизнестің өсу қарқыны да байқалады. 5 айдың ішінде жаңадан 4 шаруа қожалығы құрылып, 47 тұрғын жеке кәсіпкер ретінде тіркеліпті. Нәтижелі жұмыспен қамтудың және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2025 жылға бағдарламасы бойынша 2017 жылдың 4 айында берілген жоспар 100% артып орындалып отыр. Ауданы білім саласы бойынша мамандықтан пән кабинеттерін қамтамасыз ету 44.4%. Сондай ақ ауданда жартылай дайын өнімдерін шығаратын цехта жұмыс істейді. Балқантау компаниясы күніне 15 түрлі 600 келі тауар өндіреді екен. Әкімдікке ол экономикалық өсімді қамтамасыз ету керек. Ол өсімді қамтамасыз ету үшін бүгінгі күнде кәсіпкерлікті біз алға қарай жылжытуымыз керек. Алайса шаруа қожалығының басшысы қымызбен емдейтін шипажай қонақ үйін ашуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда Қарқаралы ауданында 26 туристік нысан жұмыс істейді. Маусым басталғанда олардың 2500 демалушыға дейін қабылдау мүмкіндіктері бар. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.